Алматыда қазақ күресінен әлем барысы өтті. Осымен төртінші рет ұйымдастырылып отырған жарыстың бас жүлдесі Ресей асты. Бұған дейінгі жылдары жолы болмай жүрген Роман Бобиковтың бұл жолы бағы мен бабы қатар шапты. Ол финалда осы турнирдің екі дүркін жеңімпазы Айбек Нұғымаровтан айласын асырды. Толығырақ әріптесім Жандос Айтбайұлы тарқатады. Әлем барысы ең алғашы рет ұйымдастырылған кезде бас жүлде кубалық Брайсонның қанжығасында кеткен, одан кейінгі жылдар Айбек Нұғымаров өзіне теңгелер қарсылас таппай атой салды. Айбекке үшінші рет топ жаратын тамаша мүмкіндік болған, алайда сәл ғана сәттілік жетіскен жоқ. Кіл мықтылармен бір топқа түскен Нұғымаров финалға дейін біраз қиналды. Әсіресе Моңғолиядан келген қандасымыз Серік Бердімұрат Айбекті әбден терлетті. Тек соңғы секундтарда жеңісті жұлып алған Айбек Нұғымаров өкінішке орай финалда ресейлік Роман Бобиковтан ұтылып қалды. Романда қаражай емес, осы жарыста қола жүлде алған ресейлік балуанның бұл жолы асық алтысынан түсті. Қола медаль Мақсат Иса Ғабыловқа бұйырды. Әлем барысына тұңғыш рет қатысқан Мақсат жақсатқа ие болды. Ал жергілікті жанкүйерлер сенім артқан Руслан Әбдіразақов өкінішке орай бірінші айналымнан аса алған жоқ. Ортадағы төреші байқамай қалды да, кілемнің сыртына шығып бара жатып жасап кетті да әдісті. Сон бейнелеу қайталауынан қараған кезінде барып жаңағы шешім қабылдады. Енді ар жағында енді Руслан бауырымыздың білмеймін енді былай күресіп баққанмен жетпей қалды. Күші жетпей қалып ұтылып қалды. Нұрдәулет Жарлығаповта іріктеу кезеңінде әрлік таныта алмады. Бұған дейінгі жылдары осы жарыста бақ сынаған Нұрдәулеттің тәжірибесі толысқанымен бабына келмеген секілді. Ал бір кездері Қазақстан барысында қарсылас шыдатпаған Мұхит Тұрсынов әлем барысына неге қатыспайды деген сауалды спортшының өзіне қойдық. Енді бұл жарысқа бұны өзіміздің аға жаттықтырушыларымыз шешті федерациямен. Енді сол кісілер осы палуандарды қойды және оқу жаттығу жиыны болды бізде екі жұма Нова Алексеевкада. Мен әлем барысында әлі бірде бір күрескен жоқпын. Енді бір сәті түссе бір күрескенде жеңіске жетеміз деп ойлаймыз. Биылғы жарыстың ұтыс қоры 20 миллион теңгені құрады. Бас жүлде иегері 10 миллионға иелік етсе, күміс жүлдегер 6 миллион, ал қола жүлдегерге 3 миллион бұйырды. Жеңіске деген жігермен танытқан өзбек Мухсин Хисамиддиновке 1 миллион теңге берілді. ЮНЕСКО-ның мәдени мұралар тізіміне енген қазақ күресін дамыту үшін қауымдастық басшылары алдағы уақытта да үлкен жұмыстар атқаратынын мәлімдеді. Жандос Айтбайұлы, Мұхит Құдықбаев, қорытынды жаңалықтар, Алматыдан.